Баш алсам достар, сіздер менен өткен сабақта картинка, видео және стикер және де текстке арналған анимация жайлы сабақ өткен болатынмын. Жалпы медиа файлдарға қалай анимация жасау керектігі жайлы сабақ өткен болатынмын. Сіздер дәл сол жерде видео болсын, фото болсын, стикер, текст болсын, соларға қалай анимация қою керектігі жайлы анық көрген болатын шығарсыздар. Ал енді бүгінгі сабақта жеке тақырыпқа тоқталып өтетін боламыз. Яғни анимацияны қысқаша түсіндіретін болсақ, X нүкте оң және сол, Y нүкте жоғары және төмен, Z нүктесі айналдыру немесе дөңгелек және де масштаб және де екі ключевой кадрдың арасындағы жылдамдық графика. Мысалға, мына видеоға маска қоятын боламын. Яғни мінекей маска бөліміне кіреміз. Сосын яқта міне кез келген масканы таңдауға болады. Яғни бұл жерде маскаға да анимация жасауға болады. Мінекей біз мына жерде дәл осы маскадан бастайтын боламыз. Думалақтан бастап көрсетейін. Дәл осылай масканы үлкейтеміз. Сосын видеоның басынан қоямыз, ключті жағамыз. Сосын видеоны осылайша 1-2 секунд өткен кезде осылайша масканы осылай кішірейтіп, мына объектке алып келетін боламыз. Яғни осылай келеді маска. Мінекей. Және мына жерде осылайша көлеңкесін ашып қоямыз масканың. Мінекей дәл осылай жақындататын боламыз. Мінекей өздеріңіз көріп тұрсыздар. Енді дәл осы жерде екі ключтің ортасына біз жылдамдық қоятын боламыз. Мына өздеріңіз көріп тұрған болсаңыздар, мына жерде екі ключ тұр. Екі ключтің ортасына мына график тұр. Яғни бұл жылдамдық графигі дегені. Яғни мінекей мына графикті қоямын, немесе мына бір графикті қоямын. Мінекей дәл осылай өздеріңіз қалағанша осылай графикті қойып жасаңыздар да болады. Енді дәл осы жерде масканың анимациясын жасау үшін видеоның үстінен басамыз, маска бөліміне кіреміз және дәл осы жерде мына инструменттер қолайсыз болатын болса, онда мына жерде параметрлер арқылы жасауға болады. Яғни размерін үлкейтеміз, кішірейтеміз, немесе перо повернуть дейді, айналдырып қою. Мына жерде перо қосу, яғни мына жерде размерін осылайша үлкейтеміз. Мінекей өздеріңіз көріп тұрсыздар қалай шықты. Бұл думалақ маска арқылы істелген анимация болды. Ал енді мына жерде біз мынандай маска жасайтын боламыз. Яғни отразить деген екі жақтан осылайша біз осылай размерін кішірейтіп, осылай қиғаштатамыз және мына жерде пероны сәл ғана ашып қоямыз. Сосын оны видеоның осы жоғарысына қойып, видеоның бастамасына келгенде ключті қосамыз және видеоның ортасына келгенде осылайша масканы жылжытып, сосын ортаңғы секундқа келгенде масканы осылайша үлкейтіп ашатын боламыз. Яғни мына айналдырып әдемі қылып ашамыз және әрбір масканың арасына осылайша біз ключевой график қойып шығатын боламыз. Яғни курс бойынша. Мінекей өздеріңіз нәтижені көріңіздер. Және бізде мынандай нәрсе бар. Мысалға, маска бөліміне кірдім. Мына жерде қайсы маскаларды сіздер жалпы қалай пайдалану керек жайлы түсінген болатын шығарсыздар. Жалпы мынау жоғары төменге, оңға солға және осылай үлкен кіші қылып пайдалануды түсінген боласыздар. Енді дәл осы жерде инверсия деген бар. Инверсия деген бассаңыз бұл керісінше болады. Яғни мінекей керісінше. Инверсия деген керісінше қылады. Яғни сіздер инверсияны қосып та дәл осындай ключевой кадр істеулеріңізде де болады. Мінекей жалпы өздеріңіз көрдіңіздер, мына жерде инверсия деген дәл осылай біздің видеомызға осылай керісінше әсерін тигізетін болады. Өздеріңізбен көріп тұрсыздар. Дәл осы инверсияны қойып, мына жерде графикті де дәл осылай беймарал видеоға пайдалансаңыздар да болады. Жалпы сіздерге сабақ түсінікті болды деп ойлаймын. Келесі видеоларда кездескенше сау сәлемет аман болыңыздар.